Әлем ақпарат құралдарында да елбасының халыққа жолдауы бүгінде қызу талқыланып жатыр. Енді сол материалдардың кейбіріне шолу жасасақ. Мәселен, «Комсомольская правда» газетінде жарияланған мақаладан мынадай үзінді келтіруге болады. Бір кездері тіпті елде өз валютасын шығаратын ресурс болған жоқ. Бірақ президент Назарбаевтың жолдауында айтылғандай, қазір мемлекет резервінде 80 миллиардқа жуық доллар бар. Британдық бақылаушылардың есебіне қарағанда, Қазақстан 21-ші ғасырда серпінді дамып келе жатқан 21 елдің ішінде 3-ші орынға шығып, алға Қытай мен Катарды ғана жіберіп отыр. Ал қырғыз елінің вечерний Бишкек басылымы қырғыздар мен қазақтардың латын әліпбиіне көшу мүмкіндігін салыстыра келіп, былай дейді. Қазақстан латын әліпбиіне көше алады, ал Қырғызстанда мұндай мүмкіндік жоқ. Оның үстінде қазақ экономикасы айтарлықтай дамыған және Қазақстан Ресейден едәуір тәуелсіз мемлекет. Сондықтан оның демаршқа батылы жетіп тұр. Біз қаржы мәселесінде Ресейдің ырқына көнуге мәжбүрміз, яғни әліпбиімізді өзгертсек, оның жағымсыз саяси зардабын тартуымыз ғажап емес. Ал Associated Press агенттігінің мақаласынан мынадай сөйлем жолдарын кездестіруге болады. Бүгінге дейін Қазақстанда жергілікті билік сайланған емес. Жұма күні президент Назарбаев мәлімдегендей, Орталық Азияда орналасқан бұл мемлекетте демократияны ілгерілету мақсатында қалалар мен ауылдардың әкімдерін тікелей сайлау жүйесі енгізіледі. Қазақстанда елді алаңдатып отырған тағы бір мәселе радикалдық ислам. Сондықтан осы өз жолдауында Назарбаев діни радикализмге тосқауыл қоятын заң қабылдауды ұсынды. Ал түріктің Анадолы жиһан агенттіктерінен де біздің латын әліпбиіне көшу жоспарымыз ерекше қызықтырған. Жолдауда Қазақстан президенті латын әліпбиіне көшу мәселесіне тоқтала келіп, өзге тілдердің де негізгі құқықтарының сақталуына баса мән берілетіне ерекше тоқталды, дейді Түркияның жиһаны.